Құрметті білім алушылар, бүгінгі лекция дәрісі тұрақты даму және адамзат деп аталады. Дәрісте қандай сұрақтарды қарастырамыз? Адамзаттың ғаламдық проблемалары жөнінде, ғаламдық проблемалар түрлерімен жіктелуін және ғаламдық экологиялық мәселелерді қарастыратын боламыз. Адамзаттың ғаламдық проблемалары бұл барлық адамзатқа қатысты мәселе. Олар әлемдік қоғамдастықтағы елдер арасындағы қарым-қатынастарды, қоғам мен адам арасындағы, табиғат арасындағы қарым-қатынастарды және ортақ ресурстармен қамту шешімдері туралы бірнеше сұрақтарға жауап іздейді. Ғаламдық мәселелер, ғаламдық шешімдерді шешу үшін кең мемлекетаралық ынтымақтастықты талап етеді. Максаковскийдің анықтауы бойынша ғаламдық мәселелерде бүкіл дүние жүзін адамзатты қамтитын, оның қазіргісі мен болашағына қауіп төндіретін және оны шешуіне бірігіп күш жұмсауды барлық мемлекеттер мен халықтардың біріккен әрекетін талап ететін проблемаларды айтады. Мына жерде біздер бірнеше проблемалардан туындайды. Экологиялық мәселелердің, соғыс және бейбітшілік, кедейшілік, осылардың бір бірімен өте тығыз байланысты екендігін көре аламыз. Адамзаттың ғаламдық проблемалары қазіргі уақытта көптеген бөліктерге жіктеледі. Бұның бірінші саяси және әлеуметтік экономикалық жалпы проблемалар, әлеуметтік проблемалар, адамзат өміріне қатысты проблемалар, табиғи экономикалық проблемалар, аралас сипаттағы кіші ғаламдық проблемалар, ғылыми бағыттағы проблемалар. Және бұлар бір бірімен өте тығыз байланысты болады. Ең басты проблема ол ядролық соғысты болдырмау, бейбітшілік сақтау, одан кейін елдердің экономикалық дамуын қамтамасыз ету, дамушы елдермен артта қалушылықты артта қалушылығымен күрес, дамушы елдердің әлеуметтік проблемаларға, мысалға демографиялық, ұлтаралық проблемалар, қазіргі уақытта мысалға мәдениет және адамгершілік дағдарысы болып жатыр деп есептеледі ғаламдық. Демократияның жетіспеуі, урбандалу проблемалары, денсаулық сақтау, бұл да енді өзекті проблемалардың бірі болып саналады. Сондықтан да мына айтылып отырған бүкіл проблемалар маңызды. Және экологиялық мәселелерге арналған бірнеше проблемалар бар. Мысалы, табиғи апаттар, техногендік апаттар, экологиялық, энергетикалық проблемалар, экологиялық проблемалар, дүниежүзілік мұхит проблемалары, шикізат проблемалары, климаттың ғаламдық өзгерістің салдары, бұлардың бәрі экологиялық проблемалар болып саналады. Міне, тұрақты дамуда біз алдыңғы лекцияда айтып кеттік жаңағыдай әлеуметтік, экономикалық және табиғи проблемалар, яғни әлеуметтік экономикалық экологиялық мәселелерден туындайтын дейді. Не осы проблемалар осындай бірнеше ұсақ деп айтуға келмес, осылардың бәрінен үлкен проблемалар туындайды. Мысалға аралас және кіші сипаттағы аралас сипаттағы кіші ғаламдық проблемалар деп әлеуметтік теңсіздікті жоюды айтамыз, дағдарыспен күресті айтамыз. Қазіргі уақытта міне болып жатқан экономикалық дағдарыс жүріп жатыр, иә, ғарыштық қондырғылардың қалдықтарын жою, бюрократия деп айтамыз. Осындай көптеген мәселелер кіші ғаламдық проблемалар туындайды. Енді қазіргі уақытта ғылыми бағыттағы проблемалар да бар. Оларға мысалға жердің ішкі құрылысын зерттеу, ғарышты игеру проблемалары. Ғарышты барлық мемлекеттер игермеген, тек белгілі бір мемлекеттерде ғана ғарышты игеру процесі бар. Сосын ауа райына ұзақ мерзімге болжам жасау. Жаһандық проблемалардың түрлері, енді жер бетінде қарусыздану, бейбітшілік мәселесі, табиғи ортаның жойылуына, экологиялық мәселелер жойылуына байланысты туындайтын, дамушы елдерде халық санының өсуі, яғни демографиялық мәселеге келеді, азық түліктің сарқылу проблемаларына алып келеді және дамушы елдердің артта қалушылығы. Сонымен бірге мына екі экологиялық мәселе, бұл минералды шикізаттардың азаю проблемалары, шикізаттың азаю проблемасы және мұхиттардың проблемалары. Жер бетінде қарусыздану және бейбітшілік мәселесіне келетін болсақ, бұл соғыс барлық тарихи дәуірлерде қоғамның дамуына әсерін тигізіп отырады. Барлық
бұдан бірақ бұрын ешқашан тұтас елдер мен континенттер жойып жіберудің нақты мүмкіндігі болған емес. Мынау соңғы кездегі жанталаса қарулану жыл сайын үдей түсуде деп саналады. Және осы мәселе дүние жүзінде осындай континенттерді жоюға алып келеді деген болжамдар бар. Яғни дүние жүзі мемлекеттерінің әскерінде өндіргіш еңбектен қол үзіп 26 миллиондай адам түзеп жүр деп есептеледі. 1988 жылы ақш пен ксро арасында әрекет радиусы орташа және кіші ракеталар жою туралы шартқа қол қойылған болатын. Ал 1993 жылы ресей мен ақш стратегиялық шабуыл қаруларын қысқарту туралы келісімге келді. Енді кейбір аймақтық жанжалдар бітістірілді. Сосын ядросыз аймақтар құру деген басталған болатын. Бірақ қазіргі уақытта қайтадан ондай күшейіп кетіп тұр. Әлемде ядролық қару кімге тиесілі? Мынау қырғиқабақ соғыстан бері ядролық арсеналдарды қысқартудағы ілгерушілікке қарамастан ядролық қарудың әлемдегі жиынтық қоры өте жоғары деңгейде қалып отыр. 1972 жылдың басындағы жағдай бойынша 9 елде шамамен 12700 қару бар деп есептеледі. Яғни қару дегенде бұл жерде боеголовканы айтады. Барлық ядролық қарудың шамамен 90% ресей мен ақш қа тиесілі. Олардың әрқайсысының әскери қорында шамамен 4000 қару бар. Әлемде ядролық қарудың жалпы қоры азайып келеді, бірақ соңғы 30 жылмен салыстырғанда қысқарту қарқыны баяулауда. АқШ әлі де ядролық арсеналдарды баяу қысқартып отыр. Франция, Израильдің қорлары салыстырмалы түрде тұрақты, бірақ Қытай, Үндістан, Солтүстік Корея, Пакистан, Ұлыбритания, мүмкін ресей осы қорларын көбейту мүмкін деген жорамал. Не мынада арсенал ядролық қару бар мемлекеттер: Ресей Федерациясы, Ұлыбритания, ақш, Франция, Израиль, Пакистан, Индия, Қытай және Солтүстік Корея деген мемлекеттер бар. Әрбір елдің иелігіндегі ядролық қарудың нақты саны ұлттық құпия болып саналады. Сондықтан көптеген бұл келтірілген бағалаулар айтарлықтай нақты болмауы мүмкін. Көптеген ядролық мемлекеттер өздерінің ядролық арсеналдарының көлемі туралы іс жүзінде ешқандай ақпарат бермейді. Бірақ соңғы кезде мына 2010-2018 жылдардың аралығындағы ақш өз холдингтерінің жалпы көлемін ашып, Трамп әкімшілігімен 2019 жылы аяқталды ғой. Осы кезде мысалы тарихи жазбаларды мұқият талдауға, ядролық қару қорының көлемі мен құрамын бағалауға шамалы мүмкіншілік берілді. Мына схемада ядролық державалардың, иә, әлемдегі ядролық державалардың берген нақты державалар: ақш, ұлыбритания, франция, ресей федерациясы бұрынғы ксро ның негізінде, иә, қытай, сосын пакистан, үндістан, израиль, және солтүстік корея елдері. Енді осыған қосылуы мүмкін деген елдер бар. Бұған көк түспен берілген иран, Египет, Сауд Арабиясы, Бразилия, Германия, Франция, Канада және Жапония мемлекеттері осылай беруі мүмкін деген жорамал бар. Енді бірінші рет 1945 жылы ақш ойлап тапқан және оны Хиросима және Нагасаки деген қалаға тастаған. Бірінші рет оны мемлекетте сынап көрген. Одан кейін 1952 жылы сутегі атом бомбасын ойлап тапқан. Кеңестер одағы, ксро бірінші рет 1949 жылы сынады ядролық қаруды. 1953 және 55 жылдары сутегі атом бомбасын сынап көрді. Сондықтан да мынау қазіргі уақытта бірден бір тайталаса алатын, ақш пен тайталаса алатын мемлекет болып отыр. ксро ның негізінде ресей федерациясы. Ұлыбритания, Франция, сондай ақ Қытай, міне мынау
көріп тұрсыздар даталарына 52-57 жылдары 62-68 жылдары не сондай әртүрлі жылдары осындай сынақтар өз елдерінде өткізген. Мынау парадтардан әскери шерулерден үзінді көрініс сіздерге. Ядролық қару планетадағы ең жойқын болып саналады. Жаңа ғана мен сіздерге айтып кеттім. 1968 жылы ядролық қару таратпау туралы шартқа сәйкес ақш, ксро, британия, франция, қытай ескі ядролық державалар деп танылған болатын. Бірінші рет америкалықтар 1941 жылы 20 килотонналық тритини бомбасын жарып, Мехикода жарып ядролық сынақтарды жасады. Ал 6-9 тамызда Жапонияның Хиросима мен Нагасаки деген қалалар бомбалаудан зардап шекті. Бірінші рет әскери мақсатта пайдаланған жалғыз ғана мемлекет болып саналады. 1949 жылы ксро семей полигонында сынақтар өткізу арқылы ақштың атом бомбасы монополиясын бұзды. Сөйтіп ядролық тепе-теңдікке кеңес ғалымдары мен барлау қызметтерінің еңбегінің арқасында осылай қол жеткізді. Ксро арсеналының жалғыз мұрагері ресей федерациясы. Сынақ зардаптары өте жоғары. Осындай көбісіне адамдардың кемтар болып туылуы, мына суреттерде мысалға бір адамның ғана оқиғасы берілген, баланың кішкентай уақытында қозғалысқа қатысқан уақыты, семей Невада деген қозғалысқа қатысып, сол жердегі сынақты болдырмау жөніндегі қозғалыстың басқасында жүрген адам. Суретші қазіргі уақытта әртүрлі галереяларға қатысады, өмірге деген құштарлығы өте жоғары. Сондықтан да бұл кісі екі қолы жоқ болса да осындай жаңағыдай әртүрлі суреттер салып деген конкурстарға қатысып жүрген адам. Бірақ үнемі зардаптары дегене қол дамымай қалуы, бір қолын осылай кемтар тууы, әйтсе де енді өмір сүріп жатқан осындай адамдар азда болса болды. Біраз болды. Сондықтан да біздер семей Невада деген қозғалысқа қосылып осындай Қазақстанда ядролық қаруды сынамау жөнінде келісім шартқа келіп қазір енді бізде сынақ жүрмейді. Қырғи қабақ соғыс кезіндегі мына кеңес одағы мен ақш тың қарама қайшылығының бөлігі ретінде ядролық зымыран жарысы басталды. Негізінен бұл елдер арасындағы жарыс ядролық қарудың ең озық түрлерін жасап мүмкіндігінше көп шығару болды. Мұн жерде кеңес басшылығы 1970 жылдары R-36 зымырандарын кең ауқымда орналастыру арқылы бірінші ядролық зымыран соққысының артықшылықтарына қол жеткізді. Мына жерде 2016 жылғы деректер бойынша мына деректі негізгі жүргізуші Стокгольмдегі халықаралық бейбітшілік зерттеу институты, иә, бұнда бейбітшілік пен қақтығыстардың ең алдымен қаруды бақылау мен қарусыздануды зерттейтін шведтік талдау орталығы жасайды. Міне осы данныйлар бойынша халықаралық бейбітшілік зерттеу институтының данныйлары бойынша деректер бойынша бірінші де 36% ақш, одан кейін қытай, ресей федерациясы, сауд арабиясы, үндістан, франция, ұлыбритания, япония сияқты, жапония, германия, оңтүстік корея тағы басқа елдеріне осындай пайызда үлесте өзінің әскери шығындар осындай үлесте екен көруге болады. Міне мына жерде 2019 жылы бұнда да сонда ешқандай айырмашылықсыз 36 болса тіпті де көбейгенін көруге болады. ақшта 38% болып тұр. Мына пайызда мына 13 болса 1%-ға өскен қытайда, керісінше 14%. одан кейін міне индия, үндістан, ресей федерациясы. Мысалға үндістан, ресей федерациясында кішкене азайғанын көруге болады. Енді бұл нақты деректер емес, бірақ та жобамен осындай деректер бар. Мынау да міне осы институттың деректері бойынша бейбітшілік және қарусыздану бейбітшілікті қорғау
көріп тұрсыздар иә, 15-ші жылға дейін, 2006-тан 15-ші жылға дейін үздіксіз қанша деңгейде бөлініп отырғандығын көресіздер. Кішкене азайған, көбейген, бірақ дегенмен де көшбасшысында ақш, қытай, ресей федерациясы, сауд арабиясы әрі қарай осындай кете береді. Мынау 1921 мен 22 жылдың аралығы, 21 мен 20 жылға алғанда міне көрдіңіздер иә, тіпті көбейген ақш та, қытай, үндістан, ұлыбритания, ресей федерациясы міне осындай осындай нелер бар. 21 жылы ұлыбритания 4-ші орынға шыққан, 5-ші орында ресей федерациясы міне осындай деректер бар. бұлардың ішінде 15-ші орынмен Израиль тұр, 16-ші орында Испания тұр, одан кейін 17-ші орында Бразилия тұр, одан Түркия тұр, ары қарай елдер. Мен тек қана 20 елді ғана алдым. Одан кейін өздеріңіз кейінге саралай жатарсыздар. Әскери сараптама мен халықаралық стратегиялық зерттеулер институты айналысады. Ол жыл сайын 170 елдің әскери және қорғаныс әлеуетіне шолу жасап каталогтар шығарады. Оларды әртүрлі көрсеткіштер бойынша бір бірімен салыстырады. Оның ішінде әр елдің қарулы күштеріндегі әскери қызметшілер саны да бар. Әскери қызметшілер саны бойынша міне осындай деректер бар. Бірінші орынды Қытай алады, Қытай, Үндістан, ақш, солтүстік корея, ресей, пәкістан деп осындай 10 елді. Одан кейін міне 23 елді ғана көрсетіп отырмын. Міне оның ішінде қазіргі уақытта ең бір өткір көптеген сондай қақтығыстарда деп айтайық, алдыңғы орындарда жүретін елдер, мысалы түркия алатын болса, колумбияны алатын болсақ 15-ші 16-ші рейтинг. Және қазіргі уақытта өте өткір мәселе украина мәселесі ғой. Украинада да міне осындай сандар бар. 21-ші орында алады. Ағымдағы қарулы қақтығыстар, ұрыс кезінде қаза тапқандар саны, бұл да бір ғаламдық мәселелер болып саналады. Ең ірі соғыстар деп аталатын ошақтар тұр, міне көрдіңіздер, Украина, Мексика және тағы басқа Африканың елдері бар, иә, Ауғанстан бар, тағы басқа елдер. Міне көбісіне Африка елдері қақтығыстардың ошағы, және оңтүстік Азия елдері, таяу шығыс негізгі басты проблема болып саналады. Тағы бір проблема соғыс болғаннан кейінгі өзекті проблема босқындар мәселесі. BBC-дің деректер көзінен алғанда мынау Сириядан Германияға дейінгі босқындардың жолы, немесе мигранттардың жолы деп те айтамыз осындай, Сириядан Түркия арқылы ары қарай Жерорта теңізі арқылы Германияға қарай тапқан. Міне қазіргі уақытта қандай мына Украинаның босқындары, иә, Украина елінде қазір қарулы қақтығыстар болып жатыр. Сондықтан да бірнеше елдерге ең көп қабылдаушы ел Польша болып отыр, иә. Қазір басқа да елдер бар, басқа да елдерге шығады. Словакия, Венгрия, көршілес Румыния, Молдова, Ресей Федерациясы, аз ғана, өте аз ғана бөлігі Белоруссияға. Міне осындай деректер бар. Бұл енді 2014 BBC деректеріне қаралады. Мен 14-ші жылы Қырым аннексирован дейді Россиямен. Мынау Украинаның нелер босқындарының қазіргі уақыттағы жағдайы өте өкінішті әрине. Содан кейін міне халықаралық терроризм мәселесі. Бұл да 20-ші ғасырдан бастап кесел болып саналады. Бұл енді террор, қорқыныш үрейді туындатады ғой, лаңкестік деп айтамыз қазақ тілінде. Бұл көбісіне қандай радикалды саяси оппозиция, экстремистік пиғылдағы ұлттық немесе діни азшылық, діни фанатиктер деп айтамыз, фанатизм, көптеген тағы басқа әрекеттермен түсіндіріліп отырады. Бұл 1977 жылы Европалық кеңеске мүше елдер терроризммен күрес жөніндегі Европалық конвенция қабылдады. 20-ші ғасырдың екінші жартысында жағдай түбегейлі өзгерді. Терроризм әртүрлі түрлерінің күрт жіктелуі орын ала бастады. Бұл жерде жаңағы ғимараттарды басып алуы мүмкін, ұшақтарды алып қашуы мүмкін, жарып жіберуі мүмкін, әртүрлі әрекеттерге бара береді терроризмде. 19-ші жылғы әрекет мына жердегі
бұнда өте мынау деңгейі бойынша бөлінеді, индекстерге жіктеледі. Көбісіне жаңағыдай жай, орташа және қатты деген әртүрлі балдарды, көрсеткіштерді беріп отырады. Балды 10 балл, 8, 6 балл, 4 балл, 2 баллмен өлшеніп отырады. Енді көбісіне көрдіңіздер, терроризм әрекеті дүниежүзінің барлығын бірдей жаулап кетті деп санауға болады, есептеуге болады. Міне 20-шы жылғы әрекет, мына екі ел бойын дүниенің жаңағы америкалық, солтүстік америка және оңтүстік америка құрлығындағы болып жатқан әрекеттер көбісіне, иә, және мынау евразия материгімен жалпы барлық әлем бойыншағы әрекеттер. Ешқандай көп өзгерістер жоқ, 19-18 жылдарымен салыстырғанда бәрі сол күйінде дерлік сақталған. Сол өте аз болмаған елдер де бар лаңкестік әрекетте, көбісіне мына Моңғолия сияқты елдерді алуға болады. Кейбір елдерде ондай әрекеттер өте, Белоруссияда лаңкестік әрекеттердің аз болмағандығын белгілейтін түстер болып тұр, көрдіңіздер, иә. Түркіменстанды көрсетіп тұр бұндай жағдайда. Бірақ та міне индекстер бойынша бар ең басты үш мемлекет, ол Ауғанстан, Ирак және Нигерия болып саналады. Ары қарай пайызбен кете береді. Жаһандық терроризм индексінің лаңкестік деңгейі бойынша елдердің рейтингін әлемдегі ең қауіпсіз және ең қауіпті елдерді көрсететін рейтинг деп санауға болады. Ол лаңкестік индекс арқылы көрсетіледі, жаңа айтып отырған. Бұл көрсеткішті Австралияның Сидней университеті жанындағы экономика және бейбітшілік институтының демеушілігімен халықаралық сарапшылар тобы әзірлеген. Терроризм зерттеу авторлары жалпы зорлық-зомбылық пен қорқыту арқылы саяси, әлеуметтік және діни мақсаттарына жететін заңсыз ұйымдардың күш қолдану қаупі немесе нақты күш қолдануы деп түсіндірді. Индекс мәні жоғары болған сайын елде қақтығыстар мен лаңкестік әрекеттер жиі орын алады. Егер индекс нөлге тең болса, бұл елде ешқандай жаңағыдай прецеденттер немесе терроризм қаупінің жоғын білдіреді деп есептейді. Не терроризмнің салдары неге алып келуі мүмкін, не осындай әрекеттер бар. Ең басты тағы бір проблема ол экологиялық мәселелер. Бұл енді қоғам мен табиғат арасындағы қатынастардың қоршаған ортаны қорғау деген проблеманы туындатады. 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап күрт әлемде осындай экологиялық қауырт жағдайлар орын ала бастаған. Осындай индустрияландыру мен урбанизация кезінде қоршаған ортада өзін өзі тазарту мен қалпына келу экожүйелердің төмендеуіне алып келді. Міне көріп тұрсыздар сіздер қандай жағдайға сіздер душар болғаныңызды. Экологиялық апатқа туындауы мүмкін, апатқа алып келуі мүмкін көптеген нәрселер. Бұл апат деп отырғанымыз табиғат пен қоғам арасындағы тепе-теңдіктің бұзылуы, күйреуі деп те айтуға болады. Экологиялық апатқа қандай қайтымсыз құбылыс болып саналады экологиялық апат. Ол деңгейіне қарай ғаламдық, аймақтық, аумақтық деп, яғни жергілікті деп бөлінеді. Мысалға жергілікті дегеніміз не? Улы заттар мен жер асты суларының ластануы. Бұл бір ғана мысалы, иә. Одан кейін мынау аймақтық мәселелер, иә, орманның азаюы, өзен көлдердің ластануы. Мысалға орман тек қана бір елге ғана қатысты емес, шекаралас елдер болуы мүмкін, иә. Мысалға бізден Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы немесе Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы деген өрттің ары қарайласуы немесе Қазақстан мен Россия арасындағы деген сияқты. Міне осындай шекараның бойында тұрған көлдерді әсер етуі мүмкін. Мысалы қазіргі уақыттағы ең басты мәселе Арал Каспий мәселелері ғой, енді әлем бойынша да үлкен мәселе болып тұр. Одан кейін ғаламдық үлкен проблемаға айналып кететін бұл мынау ықтимал климаттық атмосферада көмірқышқыл газ және басқа да газдар артуына байланысты өзгерістер, озон қабатының тозуы деп аталады, иә. Одан кейін біздер мынадай қазіргі уақытта мысалға, иә, арал проблемасын аламыз. Арал проблемасының жалпы арал теңізінің жағдайы өте күрделі қазіргі уақытта, иә. Сондықтан да тартылып қалу мәселелерін мен көрсеткім келген, бірақ та мына жерде ашылмай тұр. Кейін практикалық сабақтарда қарап
талдайтын боламыз. Рим клубы мынау 1968 жылы құрылған әлемдік саяси, қаржылық, мәдени және ғылыми элитаның өкілдерін біріктіретін халықаралық қоғамдық ұйым. Ғылыми техникалық революция дәуіріндегі адамзат дамуының ерекшеліктерін тереңдей түсуі мақсатында италиялық экономист Пичей ұйымдастырды. Оған әлемдегі 30-дан астам дамыған елдердің 100-ге тарта белгілі ғалымдары, қоғам қайраткерлері, бизнес өкілдері енді олар органикалық өсу деген идеяны ұсынған болатын. 1968 жылдан бастап. Жобалары өте көп. Рим клубының зерттеген 30-дан аса ең бастылар өсу шегі, адамзат жол айрығында халықаралық тәртіпті құру, қандай болашаққа апаратын маршруттар, өсу шегі 30 жылдан кейін деген сияқты көптеген жобалар бар. Әртүрлі жылдарда осындай көптеген үлкен жобаларды атқарып отырды. Енді айтатын болсақ, жалпы қорыта келгенде көптеген қаттама ғаламдық проблемалар өте көптеген нәрселерді көптеген проблемаларды қозғайды ғой. Олардың бәрі үлкен отырыстарда қозғалатын болады. Міне осындай Киото хаттамасы деген жоба бар. Бұл ғаламдық экологиялық мәселелерді шешуге арналған Киото қаласында қабылданған халықаралық маңызды шектеулі құжат. Киото хаттамасы халықаралық деңгейде экологиялық мәселелермен бірлесе күресуге әлем мемлекеттерін шақырған тұңғыш құжат болып саналады. Мынау 2012 жылғы ақпандағы Киото хаттамасының мүшелері 2012 жылғы. Екі ақ мемлекет болып саналады, олар бойынша қосылмайды. Және қалған мемлекеттер жөнінде талдайтын болсақ, мысалға Киото хаттамасы нарықтық реттеу механизмі немесе парниктік газдар шығарындыларының халықаралық сауда механизміне негізделген алғашқы жаһандық экологиялық келісім. Хаттаманы іске асырудың бірінші кезеңі 2008 жылы 1 қаңтарында басталған, 2012 жылдың 31 желтоқсанына дейін 5 жылға созылған. Хаттамаға көптеген мемлекеттер қол қойды. Енді 2008 жылдың 1 қаңтарынан бастап 12 31 желтоқсанына дейінгі кезеңге шығарындыларды шектеу немесе азайту жөніндегі сандық міндеттемелерді өздері белгіледі. Шектеулердің мақсаттары 6 түрі, мысалға көмірқышқыл газы, метан және тағы басқа, міне осындай көріп тұрсыздар. Шығарындылардың жиынтық орташа деңгейін 90 жылғы деңгейімен салыстырғанда төмендету болатын 5,2%. Өнеркәсіптік елдер қабылдаған негізгі міндеттемелер, мысалы Еуроодақ елдері шығарындылар 8%, ақш 7%, жапония мен канада 6%, қысқарту керек болатын біраз пайыздарға. Бірақ дамушы елдер, мысалы қытай мен үндістан ешқандай міндеттеме алмаған. Олар орташа жылдық шығарындыларды 1990 жылғы деңгейде сақтайды. Сонымен бірге хаттамаға ақш қол қойған, бірақ та ратификацияламаған. Канада 2012 жылы 16 желтоқсанда ресми түрде бұл Киот хаттамасын шығып кеткен. Не осындай әрекеттер ғаламдық мәселелердің өте көп деген ғаламдық мәселелер екенін көрсетеді. Иә, көріп отырсыздар, бірнеше мәселелерді көрдік. Және ең басты мәселелер қарусыздану болып саналады, бірақ әлем өкінішке орай қазіргі уақыттағы мәселелерді көрсетіп отыр. Сондықтан да міне осындай әрі қарай келесі лекцияларда басқа мәселелерді талқылайтын боламыз. Назар аударғандарыңызға рахмет.